Католиктік алдау. Аспан және аспан қандай? Оның ішінде тек әділдер ғана болады. Құдайым, бізге сөздеріңді жарылқа. Иеміз Иса Аян кітабында немесе киелі кітаптың соңғы кітабында былай деді. Мен сенің істеріңді, еңбекқорлығыңды, қайсарлығыңды білемін. Зұлым адамдарға төзе алмайтыныңды білемін. Сендер өздерін елшімін дейтін, бірақ елші емес адамдарды сынадыңдар. Және оларды жалған деп тапты. Сізден сұрайын. Сіз зұлым адамдарға шыдай аласыз ба? Әлде зұлымдардың қатарындасың ба? Сіз уағыздау арқылы адамдарға және Құдайға қызмет ететін нағыз христиан қызметшілерін сынап көрдіңіз бе? Біздің планетамыздағы қауіпті қарқынмен уағыздай алу үшін балалар мен отбасыларын тастап кеткен Ирактағы христиандарды кездестірдіңіз бе? Ирак пен Иранда, Таяу Шығыста, Сирияда, жоғары ислам дінінің жетекшілеріне муфтилер ме? Мешіттердің іші, пойыздарда, ұшақтарда, мұсылмандарға ізгі хабарды ашық уағыздап, оларға Құдайың және оның ұлы Иса кім екенін айтқаның үшін сені тесу үшін дайындалған пышақты көрдің бе? Олар сені тесіп, жаныңды алмақшы, бірақ сен союға дайындалған қозы немесе қой сияқты беріп тұрсың. Олар сіздің өміріңізді алу үшін денеңізді кішкене темірмен тесіп алғысы келеді. Бірақ сіздің өміріңіз бұл денеден де тереңірек. Сіздің өміріңіз жүрегіңіз бен рухыңыздың ішіне Иса деп аталатын ұлы өмір ағашы арқылы тамыр жайған. Иса былай деді: Мен жүзіммін, сендер бұтақсыңдар. Егер сен менде болсаң, мен сенде болсам, көп жеміс бересің. Менен басқа ештеңе істей алмайсың. Менде бол, мен сенде боламын. Ешбір бұтақ жүзім бұтасында қалмайынша, өздігінен жеміс бере алмайтыны сияқты, менде қалмайынша, сіз де жеміс бере алмайсыз. Мен жүзім бұтағымын, ал сен бұтақсың. Кім менде болса, мен оның ішінде болсам, көп жеміс береді. Өйткені менен басқа ештеңе істей алмайсың. Кім менде қалмаса, ол лақтырып, қурап қалған бұтақ тәрізді. Мұндай бұтақтарды жинап алып, отқа тастап, өртеп жібереді. Иә, Иса қиямет күнінен кейін от көліне осындай бұтақтарды жинамақшы. Сіз қурап қалдыңыз ба? Сіз де күйіп қаласыз ба? Сіз иеміз Исадан лақтырылған бұтақсыз ба? Бірақ оның тамыры жоқ болғандықтан, ол бір маусым ғана қалады. Сөздің кесірінен қиыншылық немесе қуғын сүргінге ұшыраса, ол тез кетеді. Сіз қиыншылықтар немесе қудалаулар үшін Исадан алыстап кетесіз бе? Иеміз Иса былай дейді: Сен мені таңдамадың, мен сені таңдадым. Ал мен сендерді барып, жеміс әкеліңдер деп тағайындадым. Қасиетті өміріңіздің жемісі бар ма, әлде қурап бара жатырсыз ба? Төсегіме жатып, көктен түсіп келе жатқан күзетшінің, қасиеттінің де санамдағы көрінісін көрдім. Ол қатты дауыспен шақырды: Ағашты кесіп, бұтақтарын кесіңіз, жапырақтарын жұлып алып, жемісін шашады. Оның астынан аңдар, бұтақтарынан құстар қашсын. Балта ағаштардың түбінде дайын жатыр, ал жақсы жеміс бермеген әрбір ағаш кесіліп, отқа тасталады. Сіз мұны білесіз бе? Сіздің өміріңізде әлі жақсы жемістер жоқ па? Сіз әлі қасиетті өмір сүрмейсіз бе? Сіз жақсы жеміс бермейсіз бе? Сіз мұны қашан бастайсыз? Ол жүзімдік бағушысына былай деді: Қараңшы, соңғы 3 жылда мен осы інжір ағашынан жеміс іздеуге келдім, бірақ таппадым. Сондықтан оны кесіңіз. Неліктен ол топырақты пайдалануы керек? Ол сені кесіп тастамақ. Қауіптену. Иеміз Иса айтты: Көктегі әкем отырғызбаған әрбір өсімдік тамырымен жұлынады. Оларды елемеу. Олар соқыр бағыттаушылар. Соқырды соқыр жетектесе, екеуі де шұңқырға түседі. Жалған мұғалімдер, соқыр жетекшілер, олар сізді ештеңеге апармайды. Соқыр ұстаздар мен уағызшылармен бірге орға түсесің. Бұл адамдар сенің махаббат тойларындағы жасырын грехтер, сендермен ұялмай тойлайды, бірақ өздерін ғана бақтайды. Олар желмен бірге алып жүретін сусыз бұлттар, күзде жеміссіз ағаштар, тамырмен жұлынғаннан кейін 2 рет өледі. Олар тамырмен қопарылғаннан кейін 2 рет өлді. Сонда сенің бүкіл халқың әділ болады. Олар жерді мәңгілікке иеленеді. Олар менің егілген бұтағым, менің қолдарымның ісі, сондықтан мен дәріптелемін. Олар әділдіктің емен ағаштары деп аталады, жаратқан ие даңқталу үшін отырғызады.
егін заманның ақыры, ал орақшылар періштелер. Арамшөптер қалай жиналып, отқа жағылса, заманның соңында да солай болады. Құдайдың ұлы Иса періштелерін жібереді, және олар оның патшалығынан күнәнің барлық себептерін және заңсыздықпен айналысатындардың бәрін жояды. Таш жерге түскен тұқым сөзді естіп, бірден қуанышпен қабылдайтын адамды білдіреді. Бірақ олардың тамыры болмағандықтан, олар аз уақытқа ғана өмір сүреді. Сөздің кесірінен қиыншылық немесе қуғын-сүргін келсе, олар тез кетеді. Олардың өмірінде тамыр немесе Иса жоқ. Олар аз уақытқа ғана сенеді. Қиындықтар немесе қудалаулар келгенде, олар енді христиан емес. Тікеннің арасына түскен тұқым сөзді естіген адамды білдіреді, бірақ дүниенің қамы мен байлықтың қулығы сөзді тұншықтырып, оны жеміссіз етеді. Сіз байлықтың, ақшаның, дүние мүліктің және бала-шағалы өмірдің немесе жұмыстың уайымдары үшін мәңгілік өмірінен айырылған және осындай тікенді өмір сізді жеміссіз ететін және өміріңізде қасиетті жемістер әкелмейтін соншалықты бай христиансыз ба? Бірақ жақсы жерге түскен тұқым сөзді естіп түсінетін адамды білдіреді. Егілгеннен 160-30 есе артық өнім беретін де осы. Сен әділдіктің өнімін бересің бе? Тақсыр, сіз егістік жеріңізге жақсы тұқым еккен жоқсыз ба? Сонда арамшөптер қайдан пайда болды? Барып оларды тартып алғанымызды қалайсың ба? Жоқ. Егін жинауға дейін екеуі бірге өсін. Сол кезде мен комбайншыларға айтамын, алдымен арамшөптерді жинап, өртеп жіберу үшін байлау керек, сосын бидайды жинап, оны менің сарайыма әкеліңдер деді. Мұндай сөздерді кім айтты? Әкесі сияқты Құдай иеміз Иса. Ол бірінші арамшөптерді жинайды, содан кейін ол сені де соттайды. Барлығы Құдай ұлы Исаның ақ сот тағының алдында тұрады. Тіпті балалар да қылмыстар мен зұлымдықтар үшін. Жақсы тұқым сепкен Құдай ұлы Иса. Егіс бұл әлем, ал жақсы тұқым патшалық адамдары немесе христиандар. Егін заманның ақыры, ал орақшылар періштелер. Арамшөптер қалай жұлынып, отқа күйсе, заманның соңында да солай болады. Құдай ұлы өзінің періштелерін жібереді, және олар күнә тудыратын, және зұлымдық жасайтындардың бәрін оның патшалығынан жояды. Ескерту, олар күнә тудыратын, және зұлымдық жасайтындардың бәрін оның патшалығынан жояды. Оларды жалындап тұрған пешке лақтырады, онда жылап тіс қышырады. Түрмеде қиямет күніне дейін тозақ, қияметтен кейін отты көл деп аталады. Сонда әділдер әкелерінің патшалығында күн сияқты жарқырайды. Құлағы барлар естісін. Заманның ақырында солай болады. Періштелер келіп, зұлымдарды әділдерден ажыратып, оларды жалындап тұрған пешке тастайды, онда жылап тіс қышырады. Кейбір тұқымдар топырақ көп емес тасты жерлерге түсті. Топырағы тайыз болғандықтан тез көктеп шықты. Бірақ күн шыққанда өсімдіктер күйіп, тамыры жоқ болғандықтан қурап қалды. Сізде Иса деген тамыр бар ма? Қамырдың бірінші бөлігі қасиетті болса, бүкіл партияда қасиетті. Тамыр киелі болса, бұтақтары да қасиетті. Егер кейбір бұтақтар, еврейлер сынған болса, және сіз, жабайы зәйтүн өркені, немесе христиандар, зәйтүн тамыры мен Иса, қоректену үшін басқалардың арасында егілген болсаңыз, онда бұл бұтақтармен мақтанбаңыз. Егер солай етсеңіз, мынаны есте сақтаңыз, сіз түбірді қолдамайсыз, бірақ тамыр сізді қолдайды. Бір кездері жаратқан ие сені жемісі жақсы, гүлденген зәйтүн ағашы деп атаған. Бірақ күшті айқаймен оны өртеп жібереді, бұтақтары түгелдей жанып кетеді. Сіздің зұлым өміріңіз үшін, және өміріңізде қасиетті жемістер жоқ. Зұлымдықтан басқа қасиеттілік жоқ. Сенім жоқ. Қасиетті істері жоқ, өлі сенім ғана. Мен нағыз жүзім бұтасымын, ал менің әкем жүзімдікті сақтаушы. Ол мендегі жеміс бермейтін әрбір бұтақты кесіп тастайды, және жеміс беретін әрбір бұтақты кесіп тастайды. Ол одан да жемісті болу үшін кеседі. Егер сендер жабайы зәйтүн ағашынан кесіліп, табиғатқа қарсы өсірілетін ағашқа егілген болсаңдар, бұл табиғи бұтақтардың, яһудилердің өз зәйтүн ағашына Құдай ұлы Иса егілуі қаншалықты оңай болады. Аспан патшалығы адам алып, өз өрісіне отырғызған қыша дәніне ұқсайды. Ол барлық тұқымдардың ішіндегі ең кішкентай болғанымен, ол өскенде бау-бақша өсімдіктерінің ең үлкені болып, ағашқа айналады, сондықтан құстар келіп, бұтақтарына қонады. Сіз біздің жер планетамызда Құдай патшалығын кеңейткіңіз келе ме?
Ең үлкен бақша өсімдіктері мен құстардың келіп, бұтақтарына қонғанын көргіңіз келе ме? Жердегі Құдай патшалығы, Құдай адамдармен бетпе-бет сөйлескендегі Еден бағында сияқты. Христианға да, мұсылманға да адам ретіндегі мақсаттарына қол жеткізген үшін сый ретінде ақырет өмірі уәде етілген. Біз мәсіхшілер қандай мақсаттарға ие боламыз? Кедейлермен байлығымызды бөлісіп, оларды киіндіріп, тамақтандырып, түрмедегі адамдарды аралап, христиан дінін қабылдауды уағыздап, қасиетті өмір сүру. Бүгінде христиандар мұны істей ме? Иса бұйырады. Егер менсіз болғың келсе, бар, мал-мүлкіңді сатып кедейлерге тарат, сонда көктегі қазынаң болады. Ендеше кел менің артымнан. Мұны естіген жас жігіт қайғыға батып кетті, өйткені оның байлығы көп еді. Көбелектер мен торпасатын, ұрылар кіріп, ұрлайтын жер бетінде қазына жинамаңыз. Бірақ өздеріне көкте қазына жинаңдар, онда көбелек пен тор жойылмайды, ұрылар кіріп ұрламайды. Мал-мүлкіңді сатып кедейлерге тарат. Өздеріңізге тозбайтын әмияндармен қамтамасыз етіңіздер. Аспандағы таусылмас қазына, онда ұры жақындамайды және ешбір көбелек құртпайды. Сізге әлі бір нәрсе жетіспейді. Қолыңыздағының бәрін сатып, кедейлерге беріңіз, сонда сізде көкте қазына болады. Ендеше келіңдер, маған еріңдер. Иса, байдың Құдай патшалығына кіруінен гөрі, түйенің иненің көзінен өткені оңай деді. Бұл мүмкін емес дегенді білдіреді. Иә, мүмкін емес. Байдың жұмаққа баруы мүмкін емес. Аспан патшалығы кедей және қасиетті адамдарға арналған. Сіз мұны білесіз бе? Танымал ұстаздар біз христиан болғандықтан материалдық игіліктен бас тартпауымыз керек деп айтады. Өйткені бұл біздің өтеу құқығымыздың бір бөлігі. Ақиқаттан талан-таражға түскен және тақуалықты қаржылай пайда табудың құралы деп санайтын, ақыл есі бұзылған адамдар. Бірақ қанағат пен тақуалық үлкен пайда. Өйткені біз әлемге ештеңе әкелген жоқпыз, және одан ештеңе ала алмаймыз. Бірақ ішіп-жем, киім-кешек болса, соған қанағаттанамыз. Бай болғысы келетін адамдар азғыруға және тұзаққа түсіп, адамдарды күйреу мен жойылуға апаратын көптеген ақымақ және зиянды қалауларға түседі. Өйткені ақшаға деген сүйіспеншілік барлық жамандықтың тамыры. Ақшаға құмар кейбір адамдар иманнан адасып, талай қайғыға батты. Бірақ сен, Құдайдың адамы, осының бәрінен қашып, әділдікке, тақуалыққа, сенімге, сүйіспеншілікке, төзімділікке және жұмсақтыққа ұмтыл. Сіз әділдікке ұмтыласыз ба? Сіз құдайшылдыққа ұмтыласыз ба? Сіз сенімге ұмтыласыз ба? Сіз махаббатқа ұмтыласыз ба? Сіз төзімділікке ұмтыласыз ба? Сіз жұмсақтыққа ұмтыласыз ба? Сіз береке мен байлықтан қашасыз ба? Біз, христиандар, материалдық байлығымызға қанағат болуымыз керек. Бұл ақшаға құмарлықпен теңестірілген ақшаға құмарлық дегенге қарама-қайшы. Ынталы сөзінің мағынасы артынан ұмтылу, аңсау, қалау. Бұл пұтқа табынушылықтың басқа атауы ашкөздік туралы айтады. Ашкөз адамдар Құдай патшалығында мұра етпейтінін білесіз бе? Ашкөздікте пұтқа табынушылық. Есіңізде болсын, барлық пұтқа табынушылар жанып тұрған күкірт көліне түседі. Оның үстіне кейбір христиандар осындай жалған өркендеу ілімінің кесірінен христиан дінінен адасып, күйреу мен жойылуға душар болды. Бұл Құдайдың киелі кітапта танымал құлақты қытықтайтын гүлдену туралы хабарды жоққа шығаруы, сондықтан біздің күніміз үшін өте маңызды үзінді. Құдай байлыққа деген құштарлықтан қашып, оның орнына әділдік, тақуалық, сенім, сүйіспеншілік, төзімділік және жұмсақтық сияқты әлдеқайда маңызды нәрселерге ұмтылуды айтты. Демек, мұндағы нақты мәселе христиандық мақсаттарға, амбицияларға және басымдықтарға айналады. Олар материалдық және уақытша емес, рухани және мәңгілік болуы керек. Біз туыстарымыз бен отбасымызды асырауымыз керек. Паул ақшаға деген сүйіспеншілікті тудыратын хабарды үйрететіндерді шындық ұрланған адамдар ретінде анықтайды. Демек, евангелизм әсіресе елшілердің істерінде мысалға келтірілген. Құдайдың әскеріндегі сарбаздар ретінде біз Степан сияқты жетіспеушіліктен азап шегуге, қудалауға және тіпті осы жол үшін өлуге дайын болуымыз керек. Паул, сондықтан мен таңдалғандар үшін бәріне төземін. Олар да Мәсіх Иса арқылы құтқарылуды мәңгілік даңққа бөлейді деді. Мен кейбір адамдарды құтқару үшін барлық адамдар үшін бәріне айналдым. Өйткені мен өзімнің игілігімді емес, көптің игілігін іздеп жүрмін, сонда олар құтқарылсын.
Бұл Құдай жаңа өсиет кітаптарының жартысын жазған адамның мақсаты болды. Біздің бұл өмірдегі мақсатымыз да осы болуы керек емес пе? Әрине, біздің заманымыздың өркендеу мұғалімдері мен Паулдың, егер бізде тамақ пен киім болса, біз, христиандар, соған қанағаттанамыз деп үйреткен Паулдың арасында үлкен айырмашылық бар. Ашкөздік туралы ізгі хабар күні мен христианның қасиетті бейнесінен қорқынышты бұрмалауды тудырады. Есіңізде болсын, мұнда сенімнің нағыз батырлары сипатталады. Таспен атылды, олар екіге бөлінді, олар семсерден өлтірілді. Олар қой мен ешкі терісін жамылып өте кедей, қуғын сүргінге ұшырап, қорлық көрген дүние оларға лайық емес еді. Олар шөлдер мен тауларда, үңгірлер мен шұңқырларда кезіп жүрді. Олардың барлығы сенімдері үшін мақтауға ие болды. Ескертпе, Әйүп өз заманында планетадағы ең құдайшыл адам болған. Ол ұсынылғандай сенімнен айырылған жоқ. Әлбетте, гүлдену туралы Інжіл немесе ашкөздік туралы Інжіл христиандық сенімнің нағыз кейіпкерлері кім екенін бұрмалады. Тіпті маңыздырақ айтсақ, ашақтықтың рухани өлімге әкелетін күнәсін насихаттайды. Оқырман, біліңіз, сараң болсаң өкініп құтылу керек. Пұтқа табынушылықтың ашкөздігінен қашыңдар. Біздің шіркеулердегі жалған мұғалімдерде, тіпті католиктік шайтандық шіркеу сияқты жалған шіркеулерден де хабардар болыңыз. Әсіресе католиктер үшін өмірлік маңызды өзгерістерді енгізіп, киелі кітап ұсынатын жалғыз құтқаруды табу үшін өздеріне үйретілген ең ауыр жалған ілімдер туралы білу маңызды. Католиктік алдау біздің күндерімізде өте кең таралған. Келесі католик шіркеуінің қателіктерін өз зияны үшін қабылдаған өткен және қазіргі миллиондаған Рим католиктері бар екені сөзсіз. Рим католиктерге нәрестелерді шомылдыру рәсімінен өткенде қайта туылды деп қауіпті түрде үйретеді. Бір ғана Рим католиктік алдау ғасырлар бойы жүздеген миллион католиктердің тозаққа түсуіне жауапты болды. Адамдар, егер сізде Құдай патшалығына кіру үшін қажет нәрсе бар деп ойласаңыз, оны табуға тырыспайсыз. Католиктердің ойынша, олар мұны сәби кезінде, өкінбестен және Исаға сенбестен алған деп ойлайды. Шындығында, адам тәубеге келіп күнәларынан бас тартып, иеміз Исаға сенімін бағыштау мен міндеттеме деңгейіне дейін қойғанда ғана киелі кітапта қайта туылады. Нәрестелерді шомылдыру рәсімінен өту туралы түсінік киелі кітаптың ешбір жерінде кездеспейді, және католицизмдегі ең маңызды қателердің бірі болып табылады. Есіңізде болсын, егер сіз католиктердің бидғаттарымен бөлісетін болсаңыз, неге тозақта болатыныңызды білу үшін. Рим католиктік қателер Мәриямды олардың өмірі, тәттілігі және үміті деп жариялауға дейін жетеді, және олар бүкіл ізгі хабардың үлгісі деп айтатын Розаринді оқығанда оны ашық жариялайды. Мәриям біздің өміріміз, тәттілігіміз және үмітіміз болуы мүмкін деген идея жаңа өсиет беттеріне сәйкес мүмкін емес. Католицизм адамдарды құтқаруда басты рөл атқаратын жалған Марияны тұрғызды. Бұл көптеген адал адамдарды адастырды. Шындық мынада, Мәриям біздің құтқарылуымызда ешқандай рөл атқармайды. Киелі кітапта құтқарылған адам болу үшін ол өзінің барлық жүз сенімін, мойынсұнғыш сенім иеміз Исаға қою керек, әйтпесе ол қарғысқа ұшырайды. Бұл сіз иеміз Исамен бірге католик, қасиетті рәсімдер және Мәриям болуға сене алмайтыныңызды білдіреді. Сіз Исаға ғана сенуіңіз керек, 100. Бұл сіздің дұғаларыңызды тыңдау үшін Құдай емес, өлі Мәриям сияқты адамдар емес, Құдайлар болып табылатын Иса мен оның әкесіне ғана сеніп, киелі өмір сүру үшін күнәларыңыздан бас тартуды білдіреді. Өйткені дұғаларыңызды тек Құдай ғана ести алады. Өйткені ол оның құдайлық жаратылысы, барлығын білу. Сіз әулие деп атаған адамдар немесе одан да көп өлген адамдар дұғаларыңызды тыңдайтын Құдай емес. Егер Иса Мәриямды жоғарылатқысы келсе, Луқа 11-те тамаша уақыт болды, бірақ ол мұны істемеді, тек керісінше болған кезде. Алайда Исаның ең ұлы деп жоғарылағаны Мәриям емес, шомылдыру рәсімін жасаушы Жақия болды. Оның үстіне, егер иеміздің елшілері Мәриямды жоғарылатқысы келсе, олар дұға, құтқарылу, өтелу, рахым алу, қорғау туралы жазғандай мұны істейтін еді, бірақ олар ешқашан жасамады. Бұл Мэридің маңыздылығы туралы нақты фактілер, бірақ сіз оларға сенгіңіз келе ме? Католиктер Құдайдың орнына өздерінің діни қызметкеріне күнәларын мойындайды. Католиктер күнәларын Құдайға емес, діни қызметкерге мойындайды. Бұл жалған тұжырымдама қайтадан папалық
және оның діни қызметкері өз үшін мәлімдеген жалған билікке, содан кейін олардың татуласу рәсімі деп аталатынына қайта оралады. Киелі кітап барлық сенушілер үшін патша діни қызметкері туралы айтады. Күнәларды кешіру қабілеті бар бірегей діни қызметкерлер жоқ. Тәубе етіп, шыншылдықпен және кішіпейілділікпен барсақ, біз діни қызметкер немесе мәриямсыз тікелей Құдайға барып кешірім аламыз. Католик шіркеуі тазалық отында физикалық өлімнен кейін күнәларды тазартуды үйрететіндіктен, көптеген католиктер тек сонда жетуге және одан кейін көкке жол ашуға үміттенеді. Халқымыз, тазалау деген жер жоқ. Біз өкініп, сенімге ие болған кезде ғана Иса Мәсіхтің қасиетті қанымен байланысқанда күнәларымыздан тазара аламыз. Қайта туылғаннан кейін бізге қарсы күнә жасағандарды кешіріп, күнәларымызды Құдайға мойындауымыз керек. Кез келген адам, католик немесе католик емес, киелі кітаптағы құтқарылу туралы маңызды шындықтарды пайдалану үшін Құдайдың ақиқатын жақсы көретін және қалайтын шынайы және кішіпейіл жүрек қажет. Киелі кітаптағы құтқарылу туралы нақты хабар Иса Мәсіхтің айналасында орналасқан. Бізде Құдай патшалығына кіру үшін оның соңынан өлгенше адалдықпен жүретін сенім болуы керек. Бірде-бір рет құтқарылған әрқашан сақталады. Католиктер, католиктік наным сенімдермен бірге жүретін еретик Рим католиктік ілімдер мен алдаулардың кесірінен сіздің жандарыңыз ең үлкен қауіпте. Мәсіхшілер қудалау мен кедейліктен зардап шегеді. Олар түрмеде уағыз айта ма? Олар көшелерде немесе Ирак, Бағдад сияқты алыстағы қауіпті жерлерде уағыздау үшін мүліктері мен көліктерін сатады ма? Олардың мұны істеуге батылы бар ма? Мен бұған күмәнданамын. Олардың мүліктері мен отбасылары төлейтін шоттар, дүкендері бар. Құдайға және адамдарға не қажет екенін кім ойлайды? Бірақ олар әлі де батыл адамдарды осындай жерлерге уағыздауға жібере алады. Олар Құдай сипаттағандай Құдайдың жер патшалығының кеңеюіне әлі де қатыса алады. Аспан патшалығы адам алып, өз өрісіне отырғызған қыша дәніне ұқсайды. Ол барлық тұқымдардың ішіндегі ең кішкентай болғанымен, ол өскенде бау-бақша өсімдіктерінің ең үлкені болып, ағашқа айналады. Сондықтан құстар келіп, бұтақтарына қонады. Сіз біздің жер планетамызда Құдай патшалығын кеңейткіңіз келе ме? Ешкім айтпаса, олар біздің Құдайдың кім екенін қайдан біледі? Маған жібер. Міне, мен иемін. Мен дайынмын. Мені Сальвадор мен Ирактағы, Газа мен Палестинадағы, Сауд Арабиясындағы түрмелерге уағыздауға жібер. Мені пайдалан, Раббым. Раббым, мені қолдан. Қайырымдылық сілтемесі төменде осы хабарламаға тіркеледі. Аспан қандай? Оның ішінде тек әділдер ғана болады. Егер ол жерде әділетсіздерге рұқсат етілсе, олар біздің қалғанымыз үшін оны ластап, ішінара бұзады. Сондықтан Құдай оған жол бермейді. Әлде әділетсіздердің Құдай патшалығын мұра етпейтінін білмейсің бе? Алданбау, азғындар да, пұтқа табынушылар да, зинақорлар да қайта үйленіп, жұбайларын тастап кеткендер немесе ажырасқандарға үйленгендер, әйелдікке, гомосексуалдарға, ұрыларға және өтірікшілерге, ашкөздерге де, маскүнемдерге де, темекі шегушілер немесе нашақорлар, не қорлайтындар, не алаяқтар немесе алаяқтар Құдай патшалығын мұра ете алмайды. Араларында осындай болды. Сендер жуылдыңдар, бірақ қасиетті болдыңдар, бірақ иеміз Иса Мәсіхтің атымен және Құдайымыздың рухымен ақталдыңдар. Құдай бізге жаңа өсиетте жаңа неке заңын берді. Онда неке өлімге дейін созылады. Кезең, сіз ажырасып кете аласыз, немесе кейін жұбайыңызбен татуласасыз, немесе жалғыз өмір сүре аласыз. Бұл сіздің таңдауыңыз. Бірақ талақпен ажырасқанға немесе ажырасқанға некеге тұруды Алла харам етеді. Кезең. Олай болса, қайталап айтайын, алданба, азғындар да, пұтқа табынушылар да, зинақорлар да қайта үйленіп, жұбайын тастап кеткен ажырасқандар немесе ажырасқандарға үйленгендер Құдай патшалығын мұра ете алмайды. Әйелім немесе жұбайым деп жүрген ғашықтарыңды тастап, зинақор некедегі некесіз жұбайыңды талақ ет, өйткені тек бірінші неке өлгенше жалғасады. Сіз неке деп атайтын осы азғындықты тоқтатуыңыз керек. Құдай ажырасқандармен некеге тұруға тыйым салады. Кезең, бұл жаңа өсиеттегі оның жаңа неке заңы. Мойынсұныңыз немесе өліңіз. Демек, әмбебап құтқарылу жоқ. Ол жерде зұлым адамдарды көрмеумен қатар, соқырлық, кереңдік, ақыл-ой кемістігі, физикалық кемістік сияқты азап шегетін басқаларды ешқашан көрмейсің.
Сіз бұдан бұлай тіс ауруы, құлақ ауруы, бас ауруы, тамақ ауруы, асқазан ауруы, арқа немесе кез келген басқа физикалық немесе эмоционалдық ауырсынуды сезінбейтін боласыз. Сіз ауруға, жарақатқа, қартаюға немесе өлімге ұшырамайтын жаңа рухани даңққа ие боласыз. Ол құдіретті Құдайдың киелі қасында лайықты мекен ретінде барлық жағынан жұмақ болады. Құдай патшалығы дайындалған адамдар үшін дайындалған орын. Сонымен аспан қандай? Мұның бәрі және тағы басқалар, бірақ оған кім кіреді? Киелі кітап оның әділдер мен Құдайды сүйетіндер үшін дайындалғанын айтады. Сонда патша Иса оң жағындағыларға, әділдерге, былай дейді: әкемнің батасына ие болғандар, келіңдер, дүние жаратылғаннан бері өздері үшін әзірленген патшалықты, мұраларыңды алыңдар. Біреуі жаңа Иерусалимде немесе отты көлде болады. Оның есімі Құдай ұлы Исаның өмір кітабында жазылғанына байланысты немесе жоқ. Өмір кітабында кімнің аты табылмаса, ол отты көлге лақтырылды. Оған, жаңа Иерусалимге, арам нәрсе ешқашан кірмейді. Сондай-ақ ұят немесе алдамшы іспен айналысатындар ғана кірмейді. Тек есімдері тоқтының өмір кітабына жазылғандар ғана кірмейді. Демек, аспан немесе жұмақ мәсіхтегі барлық жеңушілер үшін. Олардың есімдері өмір кітабына жазылған. Олар да жүректері таза немесе қасиетті адамдар. Күнәлары кешіріліп, таза болған ұры өлген соң жәннатқа барады. Иса оған: саған шын айтамын, сен бүгін менімен бірге жұмақта боласың деп жауап берді. Егер сіз мәсіхте жеңуші ретінде өлсеңіз, бір күні сіз мәңгіліктің қаншалықты ұзақ екенін көріп, жүрегіңіз таза болған бұрынғы ұрыны кездестіресіз. Сұрақ: Құдаймен татулықты қалай табуға болатынын білесіз бе? Өлімге дайындалу үшін кішіпейілділікпен және шын жүректен Исаға дұға етіңіз. Сондай-ақ Аллаға дұға ету арқылы барлық күнәларыңызға тәубе етіңіз. Сізге бұл маңызды шындықты тағы бір рет еске түсіруге рұқсат етіңіз. Ғашықтарыңызды тастап, некесіз некеңіздегі заңсыз жұбайыңызбен ажырасыңыз. Өйткені сіз неке деп атайтын азғындықты тоқтату үшін тек бірінші неке өлгенше жалғасады. Құдай ажырасқандармен некеге тұруға тыйым салады. Кезең: бұл жаңа өсиеттегі оның жаңа неке заңы. Алкоголь мен шарап ішуден, темекі шегуден және есірткіден мас болудан бас тарт. Тоқтат. Өйткені бұл күнәларды істегендер Құдай патшалығында мұрагер етпейсіңдер. Сіз қасиетті өмір сүруіңіз керек. Жаңа қасиетті өмір бастаңыз. Барып, барлық халықтар мен түрмелерге құтқарылуды уағыздаңдар. Бұл дүние сіз үшін ашық және қасиетті өмір сүруге және құтқарылуды уағыздауға ешкім кедергі жасай алмайды. Аспанның қандай екенін білу үшін осы шындықтарды есте сақтаңыз. Ол жерге қалай жетуге болатынын біліңіз және Құдай патшалығына қасиетті өмірінің жақсы жемістерін әкелетін әділ қасиетті халық ретінен есте сақтаңыз. Қылмыскерлер немесе азғын ерлер мен әйелдер емес. Көктегі заттар біз білетіннен әлдеқайда ерекшеленеді. Және Құдай бізге өзінің даңқына жету үшін өмірімізге арналған жоспарларын ашады. Мәсіх қайта тірілді және ол иеміз. Аумин. Барлық мақтау оған тән. Барып, Иракта, Таяу Шығыста және Палестинада соны уағыздаңыз. Орталық және оңтүстік Америкада католиктер үшін. Таяу Шығыстағы мұсылмандарға. Иран мен Иракта. Түрмеде. Сальвадор бандыларды жаңа мега түрмеге қамап, ешқайда босатуға уәде берді. Сіз оларға Құдайыңыз Иса туралы айту үшін, оларға түрме мен тозақтың орнына Құдай патшалығын беру үшін барасыз ба? Құдай сені сақтасын. Құдайдың киелі кітапта үйрететініне сәйкес өміріңізді өзгертіңіз. Әл иеміз Иса саған мадақ. Аумин.